Ассалому алейкум, ардақты ағайын, арнайы эфирінде бизнес климат бағдарламасы. Біз бүгін отандық IT қызметтердің экспорты туралы айтамыз, себебі кейінгі 5 жылдың ішінде оның көлемі 20 есе ұлғайды. Осы қарқыннан таймасақ, бірер жылда 1 миллиард долларлық межені бағындыратын боламыз. Бұл президент жүктеген басым бағыттың бірі. Әуелі спикерлер таныстырып кетейін. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің комитет төрағасының орынбасары Мирас Сәкеев, Астана Хаб қатысушыларын реттеу кеңсесінің директоры Жансая Қалыбекова, Астана IT университет ректорының кеңесшісі Болатжан Құмалақов және IT компанияның бизнесті дамыту бөлімінің жетекшісі Зарина Жахина. Құрметті спикерлер, қош көрдік. Біз бүгін өте бір маңызды мәселені айтқалы отырмыз, көтергілі отырмыз. Өздеріңіз білесіздер, біздің ел әлемнің 86 еліне IT қызметтерді экспорттап отыр қазіргі таңда. Соған байланысты, Мирас Пырза, сізге бірінші сұрақ. Жалпы экспортқа шыққан, зор сұранысқа ие болған отандық 2-3 өнім, өнімді атасаңыз, осыдан бастайық. Мысал ретінде соларды айтып өтсеңіз, одан кейін әңгімені өрбітеміз. Саламатсыз, бүгінгі жобаға шақырғандарыңыз үшін алғысымды білдіремін бағдарламаға. IT саласының экспорттық әлеуеті өте жоғары деп есептеймін, себебі 2020 жылы экспорт көлемі 33 миллион долларды құраса, бүгінгі таңда соңғы былтырғы жылдың көрсеткішіне сәйкес ол 529 миллионға жетіп отыр, яғни 15-тен аса өсімді көрсетті. Ал шетелге шыққан компаниялар атап өтсек, бірнеше компаниялар бар, олар мысалы әртүрлі локацияларда орналасқан. Сергей компаниялар бар, олар осы ТМД елдерінде, мысалы Өзбекстан деген сияқты елдерге шығу бойынша жұмыстар жүргізіп жатыр. Иә, бұл бір жоба, Сергек. Біздің табысты жобамыздың бірі Сергек, біз оны білеміз. Тағы да көпшілік біле бермейтін. Міне, біздің отандық өнім, отандық қызмет дейтіндей тағы қандай бар? Тәжірибе деген мобильді қосымша бар. Ол осы қазақстандық біздің азаматтар жасаған, ол мұсылман мемлекеттеріне кеңінен таралған. Ол да бір стартап жоба ретінде есептесек болады. Сонымен қатар өздері ретінде CTX деген бізде компания бар. Ол былтыр мысалы Америка құрама штаттарына барып, сол жақта акселерация бағдарламаға қатысып 1 миллион доллар көлемінде инвестиция тартқан болатын, Тим Дрейпер деген танымал инвестордан. Жалпы одан да басқа компаниялар, мысалы Алақан деген компания бар, ол қазір Сауд Арабиясына шығып жатыр, мектептерінде кейбір мектептерінде келісімшарт жасап пилоттық жоба ретінде өзінің технологиясын мектептеріне енгізудің үстінде. Жалпы қысқаша осындай компаниялар. Одан да көп компания бар, мысалы өзі Астана Хабты қарайтын болсақ, ол жерде 1500-ға жуық компания бар тіркелген, оның ішінде 400-ден астамы ол шетелдік компаниялар бар. Ал жалпы Қазақстанда 18 мыңға жуық IT компания бар. Жақсы, енді 5 жылда отандық IT қызметтердің экспорты 20 есеге ұлғайды деп жатырмыз ғой. Ішкі қолдау шараларынан басқа бұған тағы қандай жағдайлар әсер етті деп санайсыз өз басыңыз, Мирас? Енді былай қарасақ, негізінен өздеріңіз байқасаңыздар, экспорттық ұлғаюы осы 2020 жылдан басталды. 2021-ден. Өйткені 2020-шы 30 миллиондай болса, 2021-ші 60 миллиондай, екі есе. Сол жылдан бастап халықтың көңіл бөліне бастады. Мемлекет басшысы өзі де бұл салаға көңіл бөліп тапсырмалар бере бастады. 500 миллионға жеткізу 2021-ші жылы, одан ары 1 миллиардқа жеткізу деген ол мемлекет басшысының тапсырмасының шеңберінде орындалып жатыр. Және оның және соған қоса бізде әртүрлі акселерациялық бағдарлама іске асылып жатыр. Ол Астана Хабтың аумағында Global Outsourcer, Scale Evator деген сияқты бағдарламалар бар. Сонымен қоса өздеріңіз білетіндей бізде қазір шетелде үш технологиялық хабтар бар. Олар мысалы Сауд Арабиясында бар, Alpha Arabi Innovation Hub деген, сосын Америка Құрама Штаттарында бар, Silk Road Innovation Hub деген, сосын Сингапурда бар, Nomadic Innovation Hub деген. Көптеген осы шаралардың бірігуі. Және сонымен қатар бізде осыдан бір екі жыл бұрын үлкен кейбір IT компания релокация жасады Қазақстанға. Мысалы InDrive компаниясы, PlayX деген сияқты, ITS компаниясы, Partners деген сияқты компаниялар релокация жасады. Бірнеше бар, олар да өзінің септігін тигізді.
Жақсы, бізбен әңгімеге Астана Хаптың өкілі қосылса, егер Жансая ханым естіп отырсаңыз. Сәлеметсіздер ма? Иә. Yeah. Мен естіп тұрмын. Астана Хаб тарапынан жалпы осы экспортты ұлғайтуға қатысты отандық компаниялардың мысалы жұмысын алға бастыру үшін қандай-қандай жұмыстар атқарылып жатыр, қандай-қандай тиімді іс-шаралары бар? Сол жөнінде ақпарат берсеңіз. Енді қазіргі таңда мысалы біз Астана Хаб өзі стартаптардың дамудың барлық кезеңдерінде ол идеядан әлемдік нарыққа шығуға дейін қолдау көрсетіп жатырмыз. Олар біздің әзірлеген бағдарламаларымыз арқасында іске асырылып жатыр. Мысалға жаһандық компаниялармен серіктестікте біздің бірнеше бағдарламамыз бар. Мысалға Google for Startup-пен бірлесіп әзірленген Silk Way Accelerator бағдарламасы бар. Соның аясында біз мысалға Google for Startup сарапшылары біздің стартаптарға өздерінің сараптамаларымен қалай сыртқы нарыққа шығу керек, қалай өзінің жаңағы стартап жобасын әрі қарай дамыту керек жайлы мысалы кеңестерін сараптармен бөліседі, әрі қарай соны жетілдіруге көмек береді. Мысалы Hero Training бағдарламасы бар, ол Дрейпер университет серіктестігімен бірге силикон алқабында жаңағы стартап жобасын кеңейту, нарыққа сыртқы нарыққа шығаруға көмектесетін бағдарлама болып келеді. Сонымен қоса Skillerator, Global Outsourcer деген сияқты мысалы оңтүстік шығыс Азия, MENA елдеріне шығуға, нарықтарына шығуға арналған бағдарламаларымыз бар. Бұлардың да септігі бар экспорттың өсуіне. Сонымен қоса мысалы біздің негізі мемлекеттің негізі IT саласын цифрландыруды қолдауының өзі септік болып келеді. Мысалға ұсынылып жатылған жаңағы жеңілдіктеріміз Астана Хаб қатысушыларына салық жеңілдіктері болсын, шетелдік жаңағы мамандарды Қазақстанға тарту жайлы жеңілдіктері, бұның барлығы жан жақты жаңағы көмек болып келеді де, осы жаңағы себептерінің бірі. Ал жалпы мысалы өзіміздің ұлттық компаниялар бар, квазимемлекеттік сектор бар, осы отандық IT қызметтерді сатып алып көп қолданып жатыр деп айтуға бола ма қазіргі таңда? Өзіміз көп деп мысалы айту қазіргі таңда мүмкін бір қалай айтуға болады, артықшылық болар мысалы, иә, бірақ алайда сұраныстың көтеріліп келе жатқанын айтуға болады. Мысалға қазіргі таңда Катар елінде де мысалы біріккен ұлттық араб әмірліктерінде де мысалы қызығушылық көрсетіп жатыр біздің қазақстандық стартаптарға, солардың мысалы шешімдерін қолдануға. Сұраныс мысалы көп деп айтпасақ та, бірақ оның көтеріліп келе жатқанын айтуға болады. Мысалы біздің бірнеше стартаптарымыз да жаңағы шетелдерге сұраныс та бар. Мысалға айта кетсек, Балақанды мысалға. Иә, сіздің айтып отырғаныңыз сырт мемлекеттердегі сұраныс. Ал өзіміздің ішкі нарықта квазимемлекеттік сектор бар, ұлттық компаниялар бар мысалы. Солар тарапынан қызығушылық бар ма? Әлде олар әлі күнге дейін мысалы сырттың IT қызметтерін қолданғанда жөн көре ме? Жоқ, мысалға жаңа документологты де айтып кетті Мирас мырза, сол жер мысалға олар да қолданады, ол біздің қазақстандық шешім болып табылады. Сұраныс әрине қазақстандық стартаптарға біздің мемлекет органдарында да бар негізі, бірақ бұл жерде бір тұратын жағдай, ол бізде не бар, закупки. Бұл жағынан закупкаға қатысу үшін мысалға ол жерде пенустойчивость критерийлары бар, ол яғни салық төлену керек деген сияқты. Бізде біздің мысалы қатысушыларымыз, Астана Хаб қатысушылары салықтан босатылғандықтан осы жағынан мысалға олар кейде қатысса да мысалға жеңіліп қалуы мүмкін кейбір жақтарынан. Бірақ айта кету керек, бізде хакатондар болып жатыр. Мысалға Smart City Accelerator деген жақында ғана міне өтіп кетті, Алматыда да болды. Осы жағынан мысалға әкімшіліктер, жергілікті әкімшіліктер қазақстандық шешімдерді іздеу конкурстарын ұйымдастырады. Соның арқасында бірнеше мысалға стартаптар жеңіп өткен мысалға.
Яғни демек әлі де заңдық тұрғыдан қарастыратын мәселелер бар деп отырсыз ғой жансая. Кішкене бар, иә, ол жағына қалайда сұраныңыз, бірақ әкімшіліктерде бар деп айтуға болады. Өйткені бізге келетін сұраныстар, мысалы, хакатон жүргізіңіздерші, бізге шешімдер беріңізші деген сұраныстар жиі келіп тұрады. Жақсы, осы мәселені қазір сәлден кейін тағы да қозғаймыз. Бізбен байланысқа IT компанияның өкілі Зарина Жахина қосылды. Жалпы отандық стартаптарға шынайы қандай қолдау бар және қандай кедергілері бар? Сізге сұрақ, Зарина. Саламатсыздар ма? Осы бағдарламаға шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Бұл сұрақ аясында енді осы стартаптарға қолдау деген мемлекет тарапынан айта кететін көмек негізі көп. Біздің өзіміздің осы Таргетай компаниясы бұл бейне бақылау мен бейне аналитиканын, жасанды интеллекттің технологияларының көмегімен жұмыс атқаратын осы платформа. Біздің компания ол 2019 жылы негізін қалаған осы Астана Хабтың қатысушысы болып табылады. Бірақ біз стартап деген қазір атаудың компания көлемінен қазір үлкенірек компания болып өсіп, енді қазіргі таңда үлкен-үлкен осы мемлекеттік жобаларды іске асырып жатырмыз. Алматы қаласындағы бірыңғай бейне бақылау жүйесі ретінде қазір біз негізгі платформасы болып табылатын ол Таргетай компаниясы. Енді қазір ол 50 мыңға жуық камераны бір терезеге біріктіретін. Енді Атырау және Шымкент қалаларында да осы біріктіріп отырған камераларды ол 70 мыңға жуық камераны бір терезеге біріктіріп отыр. Енді бұл мемлекет жағынан... Бұл қазір ішкі жағдайда, ішкі біздің елде қолданылып отырған жобалардың бірі. Жалпы сыртқы нарыққа шығу мәселесіне келген кезде осы жоба қалай ойлайсыз, бәсекеге төтеп бере ала ма, қабілетті ме? Сұраныс бар ма? Иә, сұраныс бар. Біз мысалға осы Әзербайжан, Вьетнам және де Өзбекстан деген мынау жақын маңайдағы елді мекендерге өзіміздің жобамыз жайлы, өзіміздің өніміміз, платформамыз жайлы айтып өттік. Енді қазір Өзбекстанда BI Group деген осы компанияның тағы да қосымша филиалдары ашылып, бұдан басқа B2B секторынан басқа B2G секторындағы осы Өзбекстан елінің өзінің мемлекеттік полиция департаменті, осы Ташкент қаласының мысалға, олар өте қызығушылық танытып, өйткені біздің тәжірибеміз мол болып, осы 2022 жылдан бастап көрсетіп жатқан нәтижелеріміз бар, осы жұмыс жөніндегі, өйткені жасанды интеллекттің көмегімен жасалған технологиялық осы платформалардың, инновациялық платформалардың саны негізінен аз. Мысалға, Өзбекстанда ондай өнімдер жоқ. Қазақстанда осы қазақстандық отандық өнім болып табылатын Таргетай компаниясының өнімі ол жалғыз. Сондықтан бұл жағынан енді Өзбекстан елінен қазір үлкен қызығушылық танытылып, қазір енді бізде сол сұраныстарға қазір енді жауап беріп жатырмыз ол қалау үстінде. Рахмет, Зарина. Бізбен байланысқа цифрлық даму министрлігінің өкілі Мирас Закиев қосылса. Жалпы Мирас, әлгінде Астана Хабтың өкілі заңдық тұрғыдан кейбір кедергілері бар екені айтылды. Осы мәселелер қалай реттеледі? Жалпы күн тәртібінде бар ма бұл мәселе? Жаңа Астана Хабтан әріптесім атап өткен мәселе, бұл мемлекеттік сатып алу заңнамасына сілтеме жасап отыр. Бірақ ол жерде өздеріңіз білетіндей, егер де отандық өнімдерін Қазақстанда өз ішімізде квазигос мемлекеттік органда сұранысына қатысты мен қосып айтам. Бүгінгі өздеріңіз білетіндей бізде Қаздым сияқты технология, PrimeSource деген компаниялар бар, Қаздым деген компания, PrimeSource бар, Даму Мед деген сияқты компаниялар, Фаворит деген сияқты компания, Документолог деген көптеген компаниялар, олар отандық, олар осы Қазақстанда квазигос мемлекеттік органдарда орнатылды. Ал егер мемлекетті сатуға сәйкес келсек, ол енді ол негізі Қаржы министрлігінің өкілеттіндегі құзыретіндегі сұрақ, бірақ атап өтсек, мемлекет сатып алу ол конкурстік рәсімде жүргізіледі және бұл жерде негізгі ешқандай кедергілер жоқ. Ал финансылық тұрақтылық бойынша жаңа атап өтті әріптесім, ол қалай дегенде ол Астана Хабта салықтық қолдау шараларын қолданып отырған соң ол
мемлекет сатып алуда финансылық тұрақтылық деген көрсеткіш бар. Ол, яғни соңғы үш жылда ол мысалы салық төлеу керек, жұмысшылар бойынша өзінен бірнеше критерийлер бар. Оған ол сәйкес келмесе, Астана хабының қатысушылар салық төленбейтін болсын бірнеше түрін. Олар критерийге сәйкес келмейді. И сол себепті мемлекеттік сатып алуға кейбіреулер қатыса алмайды. Бұл мәселе бүгінгі таңда біз қарастырып жатырмыз Қаржы министрлігімен. Бірнеше рет бір талқылау жүргізілген бұл көрсеткішті. Егер де бізде бүгінгі таңда сенім білдірілген бағдарлама қамтылым және электрондық өнеркәсіп өнімдері бойынша реестр бар. Оны біздің министрлік жүргізеді. Ол реестрдің мақсаты отандық компаниялар, отандық өнімдерге, отандық компанияларға, өнімді шығарушыларға қолдау көрсету. Сол реестр шеңберінде кірген компанияларға финансылық тұрақтылық бойынша талапты алып тастау бойынша ұсыныстар қарастырылды. Қазір Қаржы министрлікпен бірге жақсы бұл бізде жұмыс жүріп жатыр бұл бағытта. Жақсы, одан кейін тағы бір өзекті мәселе статистикаға байланысты. Жалпы сіздердің кейбір әріптестеріңіз осы статистиканың тым дереу өскеніне, шұғыл көтеріліп кеткеніне күмәнмен қарайды. Сол күмән енді орынды ма деп сұрамай ақ қойын, жалпы сол күмәнді сейілту үшін қандай мысалы нақты мәліметтерді алға тартар едіңіз, Мирас Мырза? Енді ол экспорттық көлемін күмән келту енді ол сұрақ мүмкін кейбір адамдарды мазалайды, бірақ негізі бұл деректер ұлттық банктің ресми деректерінен алынатын сандар. Бұл сандар министрліктің сандар емес, ол ұлттық банктің ресми сайтынан алуға болатын ресми ақпарат. Сол себепті бұл жерде бұны қандай да күмән келту, енді біздің тараптан ондай күмән келту жоқ. Себебі бұл ұлттық банктің ресми деректері болып табылатын болды. Яғни демек дәл осы қарқынмен жүре беретін болсақ 2026 жылы белгіленген меже 1 миллиард долларға иек артамыз деген сөз ғой әңгіменің тоқетері. Иә, бұйыртса біз сол көрсеткішке қазіргі күнде сенімді түрде жүріп келеміз. Жақсы, бізбен байланысқа Астана IT университетінің өкілі Болатжан Құмалақ мырза қосылды. Енді білесіз, жалпы IT индустрия қарқында дамып келеді, бірақ сол қарқынға маман даярлау ісі жалпы лесіп келе ме? Маман даярлаудың өзінде де нақты межеміз бар, белгіленген діттеген мақсатымыз бар. Сол мәселе қалай болып жатыр екен? Сіз енді оқу орнының өкілі ретінде осыған қысқа нақты қайырсаңыз жауапты. Сәлеметсіздер ме? Енді маман даярлау бірнеше сатыда жүргізіліп жатыр. Бір жағынан өзіміздің жоғарғы оқу орындарын дайындалып жатыр. Екінші жағынан IT мектептері ашылды. Олар мемлекет тарапынан көмек алып, грант бөліп, енді IT индустрияға қатысы жоқ, яғни өзінің дипломы басқаша бір мамандықпен алған кісілерді қайтадан IT-ға дайындап, әзірлеп нарыққа кіргізуде. Бір жағынан бір нәрсе айтып кететін болсақ, осы биыл 2024 жылы дүниежүзінің студенттер арасындағы бағдарламалау олимпиадасы Қазақстанда өтті, тұңғыш рет Орта Азияға келді. Осы Астананың төрінде Қазақстанның 5 бірдей командасы қатысып, 80-ші орыннан бастап, сонау 24-ші орынға дейін көтерілгендер бар арасында. Жақсы нәтиже көрсетіп жатырмыз. Біздің біліміміз деңгейін айтарлықтай көрсетіп жатыр енді студенттер. Басқа енді айт кететін жайт, сол Қазақстан атынан шыққан осындай дүниежүзілік сайыстарда орын алған студенттердің көбі бітіргеннен кейін енді шетелден жұмысқа шақырылып кетіп жатыр. Ол да бар, енді жалпы мемлекет тарапынан бір нәрсе жасалынады десек, оны біздің құзырлықта емес. Біздің жұмысымыз сол мамандарды дайындау, оларға тәрбие беру, оларға білім беру. Бірақ дегенмен де сан деген дүние бар, сапа деген дүние бар. Сан деген дүние бар, сапа деген дүние бар. Егер осы тұрғыдан қарайтын болсақ, әрине сіз жұмыс істейтін университеттің деңгейі бір бөлек. Бірақ дегенмен де
мектептер бар дедіңіз, курстар бар дедіңіз, лицейлер бар. Жалпы, сол жердегі дайындалып жатқан мамандардың сапасы қандай? Сіз университеттің өкілі ретінде ме, жалпы осы саланың маманы ретінде пікір білдіріңізші маған? Шын мәнінде сапасы қандай қазір? Біз дайындап жатқан мамандардың. Енді қараңыз, жалпы дүниежүзілік сапаны алатын болса, біздің сапамыз жоғары. Неге десеңіздер, жалпы IT маман деген әртүрлі нәрсені білдіруі мүмкін. Шынайы өмірде де әртүрлі нәрсені білдіреді. Әркім сат жасай бермейді, қолданатын адамдар да бар, арасында соған қарайтын администратор кісілер де бар, оны қолданысқа енгізетін аналитик мамандар да бар. Қазақстанның университеттері бойынша енді осы мамандардың бәрі дайындалады. Бірнеше колледж бар. Жалпы Қазақстан бойынша 48 университет маман дайындайды. Соның кейбіреулері өңірде орналасқан, кейбіреулері Астана, Алматы қалаларында орналасқан. Бәрінің жұмысы жалпы жақсы. Соның бірде бір дәлелі, мысал үшін, Қазақстан қазір дүниежүзі бойынша ЕГОФ-тың 26-шы орын алуы, мысал үшін. Үздік 30 мемлекеттің ішінде отырмыз цифрландыру бойынша. Қай бетте қарасаңыздар да, мысалы, даже Европада орналасқан кейбір озық мемлекеттерде жоқ нәрсе бізде бар. Алдыңғы қатарда тұрмыз. Оның бәрін жасаған шетелден келген маман емес, ол өзіміздің дайындаған, тәрбиелеген балаларымыз. Ол енді қазіргі жеткен жетістігіміз. Бірақ алға қойған мақсатымыз бұдан да үлкен. Алға қойған мақсатымыз бұдан да зор дегенді. Бізге негізі қандай маман керек? Әлгінде өзіңіз айттыңыз, мамандардың өзі де сан салаға бөлінеді. Мысалы, бағдарламашы бар, аналитик маман бар деген секілді. Бізге қазақстандық нарыққа қандай маман керек? Біз қандай маман дайындауымыз керек? Соны айтыңыз қысқа ғана. Қазіргі таңда Қазақстанға жетіспейтін аналитика жағын адамдар. Яғни дайын бағдарламалық жүйелерді енгізу жағы. Мынандай мысал айтайын. Қазақстан бойынша 90 мыңнан астам мемлекеттік қызметкер бар. Енді өтірік болмас, үлкен қалалардан бұлай тұрып, мысалы, ауылдық жерлеріміз бар, шалғай жерлеріміз бар, неше түрлі Қазақстан бойынша. Сол жерге барсаңыздар, IT маман жетіспейді. Осының алдында мен Атырау қаласында жұмыс жасағанымда, кейбір мамандықтар енді Алматыдан келіп жасап кетуі мүмкін, 1-2 айдың ішінде. Бірақ та сол жасап кеткеннен кейін, сол жүйеге қарайтын маман жетіспейді. Соны шақырып, мысалы 2-3 айдың ішінде емес, 1 айдың ішінде бағдарламаны орнатып, жұмыс жасататын адам жетіспейді. Солар керек. Жақсы, түсінікті. Біз енді IT компанияның өкілін әңгімеге араластыра отырайық. Жалпы, іс жүзіндегі жағдай қалай? Айта берсеңіз болады, Зарина ханым. Маман мәселесі шында да өзекті ма қазір? Маман мәселесі өзекті, иә. Біздің компанияда қазір 60-тан астам инженер бағдарламашылар жұмыс істейді. Соның ішінде де болашақ айта кетейін, осы жерден Астана IT университетінде шыққан студенттерді қызмет жасайды біздің компанияда. Негізі осы жасанды интеллект, иә, және де компьютерлік жаңағы компьютерлік жаңағы жасанды интеллект технологияларын зерттейтін және де соның саласындағы бағдарламашылардың жетіспеушілігі негізі сонда тапшылық бар. Иә? Өйткені осы Қазақстанда егерде білікті жаңағы бағдарламашылар дейтін болсақ, олардың саны азғантай. Иә, соларды біз бағдарламашылар санын көбейтуіміз керек. Бағдарламашыдан басқа осы Болатжан айтып кеткендей, иә, IT саласында мамандардың саны өте көп. Иә, түрлі-түрлі мамандардың түрі бар, иә, түрлі мамандар бар. Соның ішінде желілерді мысалға автоматтандыру, иә, желілерді жаңағы автоматтандырудан басқа мысалға жалпы ақпараттық жүйелерді басқару инженерлері сондай біздің компанияға да мысалға керек. Тек қана біздің компанияда ғана емес. Біздегі қазір оқу орындары, Зарина ханым, бізге шын керек мамандарды оқытып жатыр ма? Негізі алған бағытымыз дұрыс па? Өйткені сұрап отырған себебім соңғы 1-2 жылдың өзінде де жыл сайын 10 мың, 20 мың мысалы
бала оқытылады, бірақ дегенмен де, мысалы, маман тапшылығы мәселесін сізді айтып отырсыз, университеттің өкілді айтып отыр дегенмен, бұл өзекті күйінде қалып тұр ғой әлі күнге дейін. Мысалға осы Астана қаласын алатын болсақ, нақты осы заманауи бағдарламаға сай келіп отырған сондай студенттердің алып жатқан білімі ол Астана IT-мен жаңағы Назарбаев университет болып табылады. Евразиялық алтындағы ұлттық университеттің де енді тұрмысы жатыр ол жағынан. Енді мен нақты шын жүзінде айтатын болсақ, осы негізі әлі жұмыс істейтін сондай салаларымыз өте көп сияқты осы бағытта. Жақсы. Білім деңгейін көтеру жағынан. Түсінікті, рахмет пікіріңізге. Астана Хаптың өкілі, естіп тұрсаңыз, Жансая ханым. Жалпы енді кез келген қазақстандық IT маманы атаналады, оны білеміз. Сол үшін, мысалы, кейінгі жылдары біраз жағдай жасалып жатыр. Сіз маған осы бастамаларға мұрындық болған Астана Хаптың өкілі ретінде айтыңызшы, мысалы, бұрынғы кәсібін қойып, IT мамандықты игергеннен қазіргі таңда адам не ұтады? Біріншіден, қазіргі таңда барлық компаниялар IT саласында емес, кез келген компания өзінің барлық бизнес процестерін автоматтандырып жатыр. Себебі қазіргі таңда әсіресе жасанды интеллект туындауына байланысты, қазір оның мысалы қолданысы да көбейіп жатыр. Сондықтан барлықтары қазір өздерінің бизнес процестерін цифрландыру жағына бет бұрып жатыр. Сондықтан бұл жерде жұмыс әрқашан да табылады. Сонда мысалы кейбір, енді бұл өзімнің ойым, мысалы кейбір жасанды интеллект мысалы пайда болған соң кейбір мамандар мысалы өзгереді. Мүмкін жойылмайды, бірақ олар өзгереді. Себебі цифрландыру, жасанды интеллект барлық қазіргі таңдағы бұрыннан келе жатқан жұмыстарымызды жеңілдетіреді. Рұқсат болса, мен сұрағымды нақтылайын. Жалпы, мысалы, менің мамандығым журналист. Қазір IT маманы болу үшін бірнеше мүмкіндік бар. Сол жобалардың басығасында Астана Хаб тұр. Түрлі-түрлі жобалар бар. Мен, мысалы, өз мамандығымды қойып, IT маманы, мысалы, шамалы уақытта кәсіпті игеріп алдым дейін, тиянақты оқытым дейін, алған білімім, мысалы, болашақта кәдеге жаратқан жағдайда мен жұмыс іздесем, жұмысты тез табам ба, айлық жағынан ұтылмайым ба. Сіз осы мәселеге айтыңызшы, мысалы, бізді көріп отқан адамдар бар. Мысалы, бізде бұл жағынан мемлекет басшысы өзі 2025 жылға дейін 100 мың IT маман даярласын деген міндет қойған еді. Соның ішінде, мысалы, цифрлық министрлігінің бастамасы бойынша біз 20 мың студентті, немесе адам тұлғаларды, азаматтарды Астана Хаб базасында, Техпорда бағдарламасы аясында оқытуға шешім қабылданды. Бұнда, мысалға, бүгінгі таңда 6 мыңнан астам студент оқытылды, 91 мектеп, IT мектеп қатысты, солар, мысалға, 6 мыңнан астам студентті оқытты. Сол статистикаға, мысалға, сүйінетін болсақ, бағдарлама түлектерінің бір 88-90-ға жуық пайызы жұмысқа орналасып, олардың орташа жалақысы шамамен 500 мың теңгені құрайды. Бұлар, мысалы, олардың кейбіреулері, жас мамандар кейбіреулері, мысалы, енді ғана үйренген айтыстап мамандығын. Олар, мысалы, Каспи, Халықбан, KPMG, Қазмұнайгаз, Эйр Астана, Колеса Групп деген сияқты жетекші ұйымдарда қазіргі таңда жұмыс істейді. Бұлда да, мысалы, жетектердің бірі де. Рахмет, Жансая, біздің сәл ғана уақытымыз қалған екен, бір минуттай. Мирас Мырза, сізге сұрақ, жалпы осындай бастамалардың бәрі енді әдетте көп жағдайда қала адамдар үшін жақсы мүмкіндік, ал ауылдың жастары көзден таса қалып жатқан жоқ, олар жалпы осындай мүмкіндіктер бар екеніне хабардар ма? Оларға қандай мүмкіндіктер бар? Қысқа ғана қайырыңызшы. Жаңа әріптесім айтып өткен Техода бағдарламасы іске қосылды. Техода бағдарламасы шеңберінде кез келген ынта білдірген азаматша қатыса алады бұл бағдарламаға. Және мен арнайы алгоритм бар, мектепте де таңдайтын ваучер бөлген кезде. Ол бағдарлама негізінде, егер де сіздің критерийлер бар өз мектеп таңдаған кезде, курстарына сәйкес. Егер де критерийлер бірдей болатын болса, мектептердің салыстырмалы түрде, онда шалғай аймақтарда орналасқан IT мектептерге ваучерді бөлу ықтималдығы жоғарырақ болады. Бұл 30%
іс жүзінде бар ма сол жаңағы сіз айтып отырған ваучерлар бөлініп жатыр ма? Қалай? Сіз айтып отырған ваучерлар Шалғайдағы, Шалғай елді мекендердегі мектептерге бөлініп жатыр ма? Соны айтыңызшы. IT мектебі сол жақта орналасқан болса, оған көбінесе соған беруге тырысады. Бюджет. Жақсы, құрметті спикерлер, уақыт тауып сұхбат бергендеріңізге алғыс айтам. Ал біз осы тұстан тізгін тарттық. Сау болыңыздар.